Баршаңызға қайырлы күн, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай дәмді орешкидің рецептімен бөлісемін. Видеоның соңына дейін қараңыздар. Алдымен електен өткізілген ұнға сары майымызды үккіштен өткіземіз. Қант, тұз, жұмыртқа қосып, ас содасы мен уксусты көпіршітіп алып қосамыз. Содан соң қамыр илейміз. Қамырымыз басында бірікпеуі мүмкін, содан кейін бірігеді. Дайын болған қамырды целлофанға салып, жарты сағаттай тоңазытқышқа қоямыз. Тоңазытқыштан шыққан қамырды осылай шарик жасап, дөңгелектеп қолымызбен 6-7 грамм шамасында аламыз. Орешницаны майлап, қыздырып алған соң жаңағы шариктарымызды салып, екі бетін қызарғанша пісіреміз. Бір беті қызарған соң екінші жағына ауыстырып пісіреміз. Кейін артық осы шығып тұрған жерлерін пышақтың көмегімен осылай тегістеп алып, ортасына вареный сгущенка жағып, қалауларыңызға қарай орех қойсаңыздар да болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздермен болған Салтанат. Видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.